президенттен Жалал-Абад областындағы өкілінің орынбасары баштаған бірқатар жетекшілер, мекеме ішқаналардың қызматкерлері, студенттер жүйе жүріс жасап, еркіндік аянтына жиналышты. 5 октябрь қырсықтардың тәуекелдігін азайту күнін отырлаған іс-шарада, қырсықтардың тәуекелдігін алдын алуда, гүжірмен даярдықта болу негізгілерден екендігі айтылды. Қырғыз республикасының жарандарының қауіпсіздігін қамтамасыз қылуының социалдық мәнділігін еске алу менен Қырғыз республикасының үкіметі 2017 жылдың 13-ші июндағы 225-ші бұйрығы менен қырсықтардың тәуекелін азайтуының активті инструменттерінің бірі қатары жылда 5 октябрь жыл сайын Қырғыз республикасының белгіленуінші табиғи қырсықтардың тәуекелін азайту күні деп жариялаған. Аңгычеле 102 қызматына өрт шықты деген қабар келіп түшті. Даярлықта тұрған өрт қызматкерлері дару жетіп келіп өчіруге үлгірішті. Жан жағанына қарабастан бірқатар профилактикалық түшіндірулер орын алып, қатысушыларға кеңірек мағлұматтар берілді. Бүгін біз ошол алғашқы жардам бойынша бұл жақта сертификат алып, алғашқы жардам бойынша тез жардам келгенге чейін ошол алғашқы жардам көрсеттік. Жалал-Абад облысындағы район шарларда 5 сентябрьден 5 октябрьге чейін бір айлық іс-шара орын алған еле. Жалал-Абад шарына түптелген ержүрек командасы бірінші орынға ие болып, ем алар республикалық іс-шараға қатысышат. Бұл іс-шара Жалал-Абад облысының барлық райондарының алқабында болып, жиынтықталып, бүгін облыстың Жалал-Абад шарында өтіп жатады. Бұл іс-шараға негізінен жеңушілер болып табылған, облыстың аймағында жеңушілер болып табылған қатысушылар дағы қатысып жатады. Ал эми республика бойынша жиынтықталуучу іс-шара жақын күндері Бишкек шаарына жиынтықталмақчы. Бүгінгі іш мерчемде бірден бір мақсаты болып, ар бір жарандың қырсық болған жерден өзін тоқтау алып, қырдалдан оң бағытқа шығу жана қызматкерлердің ішмердігін дағыда арттыру негізгілерден. Барчынай Жанзақова, Жанзақ Нурдавлетұлы, Жалал-Абад облысы.